Міне достар, қараңыздар, бізден әрдайым адамдар сұрап жатады, стенаға қалай қатырсақ болады деп. Себебі біздің стойкаларға варить етуге болмайды. Сондықтан да мынандай керемет бір лайфхак бар екен. Қараңыздар, арматураның басын майыстырып, стойканы ұстатып, стенаға қатыра салады екен. Аңғарыңыздар, бірде-бір стойканы варить етпеген. Әйтпесем үлкен объект бұл Мегаға напротив орналасқан Розбакиев көшесінде жаңадан салынып жатқан мектеп. Міне мына жерде опалубкаларды қолданған. Қазір опалубкаларымызды өткізетін болады. Лесаларда міне санап қабылдап алып жатыр. Ағаш траптар сұраған екен, себебі бұл доскалар жеңіл болады. Бір делинияға 2 доскадан қойсаңыздар 40 сантиметр траптың көмегін атқаратын болады. Қазір міне мына қабырғаға жинайтын болады. Жаңбыр жауып жатса да жұмыс қызу жүріп жатыр.